Can selam jiki wow. Lay lay benim aynalı pompsan faydan gana kimisi faydan yaşarman bir kaybam. Sakara wine ağanım hiç buzu sağlıkça kayın. Ağanım hiç çürgün sol arasında yip. Assalamu aleyküm armasızlar. Estevi Çinil NBA Baptu YouTube arnasının Tıraht körülmendere biz aldarınızda Batır Aftasatı ortalığına geldik. Bunda kanday kolüpteri bar. Bağası kança birge tamaşalak, bizden birge bolınızlar. Minde tüsüne like basınızlar. Biz kolük tüsürümümüzde toxtatmaymız, salgastıra biremiz. Biz Almaty qalasındamız. Bu salonda köptügün kulüklerin türleri var. Audi, Toyota, BMW, Hyundai. Kire bir şerde Audi avtokulügün koygandan keyin oñ jaq betkeyinde bağasını sürüp ketemiz. Audi A8 2011 yılı çıkarılgan. 65 000 şakırım jürilgen eken. 6'da 3 kozgaltkıç küşü 15 milyon 900 000 tenge. Biz kadar video barısında osu Batır Avto Ortalığın menajerinin nömerini kaldıramız. Mineki 8-707-120-88-88 uyalı telefonuna baylanış sasağa boladı. Men tüsürgen kölüktürge kızı kusulup tanıtıp jatsanızdır. Osu baylanış telefonuna çıkıp tüsürgen kölüktürün, unatkan kölüktürün iyesi atanuğa mümkündük bar sizlerde ağayındır. Mineki mina Kia Avto Kölügü K3 dedi. K3 2020 yılı çıkarılgan 65 000 şakırım 1.6 kozgaltkıç küşü otun türü benzin dedi. 10 milyon 800 000 tengege bağlanıp tur. Bank kızmetinde paydalanuğa boladı. K3 Mineki K7 Kia Mangdayşasına мүнездемесин жазып калдырган силерге окуп түшүндүрмө ретинде окуп беретин болабыз мынакей. К7 2020 жылы чыгарылган седан 56166 шакырым жүргөн экен. 3 козгалткыч күчү 19 миллион 450 000 теңге салондагы баасы. Келеси көлүк Hyundai көлүгү мынакей Sonata 2020 жылы чыгарылган 38 000 шакырым жүргөн 2.5 козгалткыч күчү. Жетеги алдыңгы экен автомат берилиш корабы 15 миллион 490 000 теңгеге бааланып тур. Келеси көлүк мынакей Genesis дейди. Q80 2020 жылы чыгарылган Genesis. Автомат арине 2.5 козгалткыч күчү жетеги арткы экен, арткы жетек 27 milyon bağası. Ne körünüsü keremet. Mineki farların arası közlerin. Doğmalağı. Töbesinde lük bar eken. Artına bir şolu jasak bedek. Artkı körünüsü mineki osunday. Genesis. Lexus da var. Toyota da var. Olar da kazıp süredim bulamız. Mina bir körkü köz tartıp duran kölük. Мінекей спорттық режимдегі көлік екі адамдық. Мінекей артқы мотор, мотор артында мінекей көрінісі доңғалағы есігі қолтау тұр. Ашып көрсетейін десем, бірақ мінездемесін мына бір тақтайшаға жазып қалдырған екен. 40 миллион теңге бағасы. BMW дейді, 650i маркасы жазылып тұр. 2007 жылы шығарылған, 150 шақырым жүрілген екен, бар жоғы. 4.8 қозғалтқыш күші артқы жетек екен автоматты.
мүмкүндүктөрүн караган мынакей ауыз абмен жасауга да болот, кредит сатып алатын птичкаларын койгон экен. Мынакей көрүнүшү. Иши керемет. Келеси көлүк мына Suzuki Swift деген маркалы көлүк. 12 million 180 000 теңге робот. Хорабы 1.6 қозғалтқыш күші 94 км жүрілген екен. Хеджибек 12 million 180 000 теңге. Бұл салонда басқа салондардан қарағанда көлік көптеу екен, мүмкіндік бар. Renault Samsung SM6 көлігі 2 қозғалтқыш күші автомат. Алдыңғы жете екен седан 8 миллион 790 мың теңге бағаланып тұр. Неге көрінісі Samsung. Келесі көлік Kia автокөлігі K5 маркалы 2020 жылы шығарған 7648 шақырым жүрілген екен 1.6 қозғалтқыш күші. Жетегі алдыңғы 13 миллион 9 мың теңгеге бағаланып тұр. Не көрініс. Келесі Kia автокөлігі K5 11 миллион 590 мың теңге. 2020 жылы шығарылған 66692 шақырым жүрілген. Бағасы 11 миллион 590 мың теңге. Келесі ақ тұлпар K5'тің қатары бағасы 11 миллион 590 мың бұлда 256500 шақырым жүрілген. Келесі Капиат мінекей 108000 шақырым жүрілген Капиат отын түрі газ бензин екен 2 алдыңғы жетек 11 миллион 290 мың теңге. Келесі көліктер қандай көліктер бар? Hyundai Elantra автокөлігі. Бұларға маңдайшасына жазбапты бағасына Toyota-ларға да шолу жасайық. Toyota Camry 2020 жылы шығарылған 2.5 қозғалтқыш күші 22566 шақырым жүрілген. Алдыңғы жетек автомат 14 миллион 790 мың. Түсі қара. Екінші Toyota Camry түсі қара 14 миллион 700 мың теңге. 101 мың шақырым жүрілген 2019 жылы шығарылған екен. 2.5 алдыңғы жетек автомат. Келесі түсі ақ Toyota көліктерінің бірі Camry 2020 31 мың шақырым жүрілген екен. Жетегі 4 барлық жетек дейді 15 миллион 500 мың теңге. Неге салоны? Былғары екен, салоны былғары. Ескісі титановый, жалпы көрінісі осындай. Келесі Toyota. Бұнда жазылмаған, мына Lexus-ты түсіріп кетейік, 13 миллион 390 мың теңге. 2014 жылы шығарылған GS250 маркалы 102651 шақырым жүрілген 2.5 автомат. Артқы жетек мінекей көрінісі. Жаңа түсірілген Audi автокөлігі, құрметті көрермендер, Батыр авто сату орталығы Алматы қаласында орналасқан. Ұялы телефоны 8-77-120-88-88. Мен түсірген көліктерге қызығып жатсаңыздар, осы байланыс нөміріне хабарласып, өз көлігіңіздің иесі атануға сіздердің мүмкіндіктеріңіз бар ағайындар. Құрметті көрермендер, қандай көліктерге қызығып жатсыздар, біздің пікір алаңына жазып қалдырыңыздар. Біз сіздердің ұсыныстарыңызды арқашан орындауға дайынбыз. Сіздермен қоштаспаймыз. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар. Арқашан да еліміз аман, халқымыз тыныш болсын.